жыл басынан бері өңірде алты жүз шаршы метрден астам тұрғын үй салынды экономикалық өсім тұрақты бұл туралы аймақ басшысы оңдасын оразалиннің төрағалығымен өткен жиында айтылды облыстық экономика және бюджетті жоспарлау басқармасының басшысы гүлқасима сүйінтаеваның сөзіне сүйенсек өнеркәсіп өсімі жүз төрт бүтін оннан сегіз пайызды өндірілген өнім көлемі бір триллион теңгеге жеткен сондай ақ құрылыс қарқыны да қалыпты ал негізгі капиталға түсетін инвестиция көлемі бес жүз елу жеті миллиард теңгеден асты оңдасын оразалин ақтөбе қаласы мен аудан әкімдеріне экономиканың барлық саласына инвестиция тартуға ерекше назар аударуды тапсырды жыл қорытындысы бойынша экономика өсімі кемінде 104,1 бір пайызды құрауы керек осы мақсатқа қол жеткізу біздің ортақ міндетіміз деді оңдасын оразалин